адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 68-ші күн. Вольтрон велосипед компаниясы Малайзия үкіметі мен білім беру секторы қызметкерлерін велосипедке отырғызуды жоспарлап отыр. Біз велосипедті насихаттау жұмысын белсенді түрде жүргізіп жатырмыз, дейді экспоға келген компания басшысы Тан Юсун. Олар электр батареяларының көмегімен жүретін, оның үстіне жиналмалы велосипедтер шығарады. Қалаларында көлік саны артып келе жатқан ел үшін бұл таптырмайтын эко-көлік. Малайзия 2020 жылға қарай ауаға таралатын зиянды газдардың деңгейін 40%-ға азайтуды жоспарлап отыр. Біз жеке тұрғын үй секторының адамдарына станция және аялдамаға дейін велосипедпен жетуді ұсынамыз. Сол жерде оны жинап алып, қоғамдық көлікпен жүріп кетеді. Сондай-ақ әрі қарай автобус не пойыздан шығып университетке немесе жұмысқа велосипедпен жетеді. Біздің аялдамаларымыз кеңселер мен үйлерден шалғай орналасқан. Сондықтан екі ортада велосипедпен жүрген ыңғайлы. Малайзияда күн ыстық болғандықтан электр велосипеді кәдімгісіне қарағанда айтарлықтай жоғары сұранысқа ие. Себебі педальді көп айналдырады. Қарапайым велосипедтер бірте-бірте нарықтан ығыстырылуы да мүмкін. Велосипедтің батареясын үйдегі розеткадан 3-5 сағатта қуаттап алуға болады. Ол сағатына 25 километрге дейін жылдамдықпен жүре алады. Велосипедтің үлгісіне қарай батарейдің толық қуаты 40-тан 120 километрге дейін жол жүруге жетеді. Сәкен және Тәліп ақсақалдар экспоға сонау Түркістаннан келіпті. Екеуі де 70 жастан асқан. Қосқыда Қазақстан үшін ауқымды шараны өз көздерімен көріп қайтуды жөн көрген екен. Олар алдымен Нұр-Әлем павильонын аралап көрген. Ғарышпен байланысты экспозиция өте қатты ұнады, дейді олар. Ақсақалдардың шапаны шетелдіктердің таңданысын тудырды. Кейбір қонақтар олармен естелікке суретке түсті. Бұл біздің ұлттық киіміміз. Шетелдіктер ұлтымыздың бейнесін білуі тиіс. Арнайы киіп келуіміздің себебі де сол, дейді Сәкен Байзақов. Ауыл елге көріп атырмыз, телевизор, газет болсын басқа. Экспоға қандай дүниежүзінің барлық адамдарын жинап осында көрме ұйымдастырып жатқанына балалар. Барып, көріп қайтыңыз, деді. Сонан өзінде ойында жүрген, соны көзбен көру, ол телевизордан көрген. Мақсат, осы еңбек тірліктің пенет көзбен көру да. Күн адамы туралы естіп бедіңіз. Рафаэль Домжан баламалы энергияның шексіз мүмкіндігін паш етуге шешім қабылдаған экозерттеуші. Ол швейцариялық кәсіби ұшқыш. Рафаэль шағын әуе кемесін алғаш рет 15 жасында басқарыпты. Жас ұшқыштың барынша аз энергия жұмсап, жер шарын айнала саяхаттау арманы таяуда ғана орындалған. 2010 жылы ол күн панельдері орнатылған Planet Solar кемесімен жер шарын айналып шығуға аттанды. Оның кемесі 2 жыл бойы күн энергиясымен жүріп отырды. Рафаэль бұл саланың мүмкіндігін әуеде де қолдануға шешім қабылдап отыр. Бүгінде күннен энергия алатын әуе кемесімен стратосферада саяхаттауға дайындалып жатыр. Бұл жоба Solar Stratus деп аталады. Маған ғылыми жаңалықтардың рухы шабыт беретін секілді. Бала күнімде Кусто секілді алғаш жаңалық ашушылардың жолын қайталағым келді. Solar Stratus-тың мақсаты бүгінде қол жетімді технологиямен мүмкін емес нәрсені жасау. Әлемде күн батарейлері қойылған ұшақпен ұшқан онақ ұшқыш бар. Шынымды айтсам, осы топқа кіретінімді мақтан тұтамын. Рафаэль үшін күн, жарық, жылу және мыңдаған жылдар бойы барлық адамзат үшін негізгі энергия қайнары болған алып қуат көзі. Ұшқыш күн энергетикасының бағасы қазіргі таңда ең қолжетімді екенін айтады. Ол энергияның бұл көзін дүние жүзін кемемен жүзіп жүрген кезінде әлемнің барлық түпкірінде сынап көрді. Рафаэль жер шарының барлық бөлігі осы шексіз энергия көзінен қуат ала алатынын айтады. Ұшқыш әлем қауымын селт еткізер жобалардың басында жүргенді қалайды. Командасымен сол жаңалықты ашуға да құмар.